Арал теңізі. Бүгін 2020, 26-сы ма? Мына Алла тағаланың құдіреті ғой мына теңіз екі жағы екі бөлек болып тұр ғой. Мына міне көк көмбек, мына ақшылы болып тұр. Екіге бөлініп тұр. Неге құдірет? Не деген құдірет мынау? Мынау деген Бекзат Бұқанбай деген балықшылар. Теңізге шығамыз ба? Арал теңізіне шығатындар бар ма? Келіңдер. Міне, жарды көріп тұрсыңдар, Өркен деген. Біздің теңіз осы. Арал ауданының. Осына Көк су. Қанша халық несібе тамағын әйтеуір жеп жатыр. Алла тағаланың берген әйтеуір несібесі. Теңіз көрдіңдер ғой. Міне, қақ бөлініп тұр. Міне көк көмбек, міне ақ. Мына Арал теңізі деген осындай. Мына Аслан деген інім. Міне, Арал деген осындай. Теңіздің ортасы. Теңіздің мына қақ ортасы тұрған жеріміз. Біз ана мына бергі беттен, Бөлтеннен арғы бетке баратырмыз, ана 9 деген жерге. Теңіздің арғы бетіне өтіп бара жатырмыз. Балыққа. Ей, шағала ұшып жүр, шағала. Ә, Бекзат, қалайсыңдар, ей?